Cihad en nikah, jınıstık jihad. Burun soğundu İslam tarihinde köz görüp kulağı istimegen osu bir teksiz böten ğum Tayau Şıgıstın kögün torlap jürgenine bir neşe jıldın jüzü boldı. Ғалам торбеттерінде, әлеуметтік желілерде, әр алуан форумдарда мұсылман қыздарды осында жолмен алдымен жихатқа, сосын жұмаққа шақырып жатқан үндеулер мен бейнер роликтер қаптап жүр. Өкінішке орай, кейбір қарындастарымыз сол соғыс болып жатқан жерлерге барып, бірнеше содырмен бір күндік некеге тұрып, қайта ажырасқан. Исламды осында жеркеніштетіп көрсетіп, Алланың дініне жала мен өтіріктің күйесін жағып жүргендер Екі дүниеде оңбас анық. Олардың жасап жүрген жихаттары Алланың жолындағы емес, керісінше, азғындар мен адасушылар үшін жасалып жатқан жихат деп айтар едім мен. Белгілі бір мәселені сұрағанда, интернетте білгенін жазып отқан күлденен көк аттылардан емес, Қазақстан мұсылмандар діни басқармасындағы фатва бөлімі және ондағы мамандардан сұраған дұрыс. Жазықсыз жандарды қойдай қырып, қан төгіп бас кесуді қасиетті жихат санайтын содырларға тәнін ұсынып, біраз күн немесе бірнеше сағат әйел болуды бүгінгі шейх сымақтар қыз баланың жыныстық жихаты деп атап жүр. Осындай саяси шейхтардың пәтуасына сүйенген қаншама қыз келіншектер өзін өзі отқа лақтырған күйегі бөлекше соғыс майданына сүңгіп кетіп, ізім ғайым жоқ болуда. Шынында да исламда осындай жихат бар ма? Өз тәнін содырларға тартып өткен қыздарға жұмақ жұрты дайын тұрған рас па? Дүниеде ең жаман нәрсе жалған пәтуа беру. Алла Тағала қасиетті Құранда былай дейді. Ешбір дәлелге сүйенбестен тілдерінің өтірік сипаттауын мен мынау адал, мынау арам деп айтпаңдар. Олай айтатын болсаңдар, Алланың атынан өтірік айтқан боласыңдар. Аллаға өтірік сөзді теліп, оның атынан өтірік айтатындар әсте құтылмайды. Мақсат мұратына жетпейді. Нахл сүресі 116 аят. Жыныстық жихат жасауға байланысты пәтуа осындай негізсіз. Өтірік пәтуаға жатады. Бірақ бүгінге дейін сол пәтуаға сүйенген қаншама қыз қарындастарымыз мен әйелдер қауымы тура жолдан тайып бақтынан айырылды. Ғалымдардың пікірінше жихадан никах немесе заваж аль-мунакаха деген терминді алғашқы болып радикалды ислам ағымының жақтаушысы Мухаммад Арифи шығарып, сүнниттік бағыттағы мұсылман қыздардың өз еріктерімен Сирияға барып, сол жақта Башар әл-Асадтың режиміне қарсы соғысып жатқан әскерлердің жыныстық құмарлықтарын қандыруға шақырған. Бұл барып тұрған зинақорлық қой деген ғалымдарға Арифи Ан-Ниса сүресінің 24-ші аятын көрсеткен. Ол аятта былай делінген: сендер олардан алған ләззаттарың, көрген қызықтарың үшін оларға тиісті ақыларын, мәһірлерін беріңдер. Бұл аятты тұрақты ақ некелі әйелден алынған ләззат үшін мәһір ақысын төлеңдер деп түсінген дұрыс. Себебі әйгілі тәпсірші Ибн Аббас та, Хасан аль-Басри де, әйгілі Муджахид деген ғалым да, өзге де көптеген тәпсіршілер бұл аятты осылай түсіндірген. Міне, бұл шектен шығып кеткендер мұсылмандықтан да, адамшылықтан да ауытқып кеткені даусыз. Құрметті ағайын, естеріңізде болсын, исламда бір ғана неке бар. Ол ақ қасиетті неке, ғұмырлық неке. Ал енді қазірді біз естіп жүрген никахул мута, уақытша неке, рас. Исламның алғашқы дәуірінде бұл болған. Бірақ пайғамбарымыз Хайбар соғысы болатын жылы оған қатаң тыйым салынады. Ардақты Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллям өмірінің ең соңғы хутбатул-вада қоштасу хутбасында бұл уақытша некенің арам екендігін, тыйым салынғандығын шегелеп айтып кеткен. Ендеше жыныстық жихатқа рұқсат берілетін негізгі пәтуаларымыз деп жүрген дүниенің барлығы жалған екенін білейік. Өкінішке қарай сол негізсіз жалған пәтуаға қанша мұсылман қыздар алдануда. Тіпті әлеуметтік желіге назар салсаңыз, онда ересек әйелдерді былай қойғанда 14-15 жастағы аузынан ананың сүті кетпеген қыздардың өзі соған иланып, Сирияға, Ираққа кетіп жатқанын көресіз. Әрине, бұл өкінішті. Кейбіреулер тәнін жихатқа құрал ету үшін, тағы біреулері өздеріне күйеу болатын нағыз жігіт табу мақсатында қан майданға аттанып жатыр. Не діни, не дүниелік сауаты жоқ албырт қыздарды жыланша арбап жатқан кімдер?
ғаламтордағы әртүрлі форумдарда, әлеуметтік желілерде мұсылман қыз, нағыз ислам жолындағы шын мұсылман ерге тию керек деген үндеулерді көп байқауға болады. Сонымен қатар, ислам халифатын құрамыз деп қан майданда жүрген нағыз ерлерге тию керек деген шақыруларда ашығынан жазылып жүр. Тіпті кейбір әлеуметтік парақшаларда Алла жолында тәнімен джихад жасаймын деген қыздар жартылай денесін жалаңаштап жейдесіне бұл тән менікі және менен өзге ешкімнің арнамысын білдірмейді деп жазып қойған. Бұл не деген сұмдық? Ислам халифатын орнатамыз деп жүрген содырлар жаулап алған жерлерінде жасайтын ең бірінші істері осы аймақтағы әйелдер мен қыздарды ұстап алып, оларды азғын пиғылдарына құрбан ету екені ғаламтор беттерінде сайрап тұр. Азғын істерін Алла жолындағы жихадқа балап жүрген содыр сойқандардың күнәлі істерін ақтап алу үшін Алланың атынан өтірік айтып, азғын пәтуа шығарушылардың екі дүниесі де оңбасы анық. Радикализм өкілі Әл-Арифи шығарған бұл пәтуада қыздар мен әйелдерді әсірешіл қарулы әскерилерге жыныстық жихадқа, яғни өз тәндерін саудаға салу үшін Сирияға баруға шақырады. Тіпті отбасы бар әйелдердің өзін сириялық бүлікшілермен біраз күндік немесе бірнеше сағаттық жыныстық қатынасқа түсуге шақырған. Осылайша бір әйел бір күнде бірнеше әсірешіл бүлікшімен заңсыз қатынасқа түсуі мүмкін. Әл-Арифи осындай айуандық сипаттағы істі уақытша неке деп ақтап шығуға тырысады. Сондай ақ осы пәтуада аталмыш неке негізінде өз тәнін қарулы сарбаз сымақтарға тәсілім ететін әйелдер жұмаққа кіретіні уәде етіледі. Алайда мұсылман әлеміндегі әйгілі ғұламалар бұл істі ресми түрдегі ашық жезөкшелік пен зинақорлық деп атауға бір ауыздан келісіп отыр. Бұл пәтуаны қыз баласы мен әйелдер атаулыға жасалған ең үлкен қиянат, зұлымдық деп санауға толық негіз бар. Бүгінде Сирия содырлары өмірлеріне тірек етіп жүрген ең әйгілі пәтуа міне осы. Имам Бұхари мен Имам Муслимнің жинақтарында келтірілген хадисте Хазіретті Али радиаллаху ан Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллам уақытша неке мен есектің етін жеуге Хайбар соғысы уақытында тыйым салды деген. Көрдіңіз бе? Уақытша неке шариғатта есектің етін жегендей күнәға батады. Мәселен, үш талақ берілген әйел сол күйеуімен қайта некелесу ниетімен екінші бір ермен некелессе, онда неке уақытша неке болып саналады. Мұндай ниетпен үйленгендерге Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллам лағанат айтқан. Бұл әрекетті зинаға немесе жезөкшелікті адалға шығаруға жасалған әрекет деп түсінуден басқа жол жоқ. Өзіңіз ойлап көріңізші, егер бір еркек бір әйелмен неке қиса, сосын бір-екі сағаттан кейін талақ деп тастап кететін болса, осыны сауақыл қабылдай ма? Әрине жоқ. Ислам дініміз мұндай сорақылыққа жол бермейді, ешқашан адал деп рұқсат бермейді. Ғаламтор беттеріндегі кейбір бейнематериалдарға сүйенсек, жыныстық жихад жасаймын деп шығыс елдерінен ғана емес, Америка мен Еуропадан да шам асып жатқан 14-17 жастар шамасындағы өрімдей жеткінші қыздарды кездестіру қиын емес. Олар көздеген жерлеріне жетісімен, азғын содырлар оларды қорқытып, үркітіп, төсек қатынасына зорлайды. Мұндай зорлықтың ақыры көбінесе жүктілікпен аяқталып жатады. Қаншама қыздардың көздері сол жаққа барғанда ашылып, өзектері өртеніп, бармақтарын шайнауда, бірақ кері қайтуға жол жоқ. Әдепсіз сойқандардың құрсауынан қашып құтылу да мүмкін емес. Қашуға әрекет еткендер қатаң жазаланады немесе сол замат өлтіріледі. Қысқасы ол жаққа жеткен әйел затының алдында үш ақ түрлі таңдау тұрады. Бірінші, солардың айтқанына көніп, дегенімен жүру. Екінші, қолына қару алып майданға қатысу. Және үшіншісі, отанға қашып бара жатып өлім құшу. Ахмад ибн Ханбал есімді ғалымның Муснат атты шығармасында уақытша некеге тыйым салынған турасында мынадай хабар келеді. Бір күні ер адам Хазіреті Омар ибн Хаттабқа келіп, уақытша неке жайында сұрайды. Сонда уақытша неке жайында сұрағанда Хазіреті Омардың қалай жауап берген білесіз бе? Ол жымиған жоқ, күлген жоқ, керісінше қатты ашуланды. Сөйтіп, Алланың атымен ант етейін. Пайғамбардың саллаллаху алейхи ва саллям дәуірінде біз зинақор және азғын болмадық деп қатты жауап береді. Енді байқап қарасаңыз, бұл жерде уақытша неке зинақорлықпен теңестіріліп тұр керек болса. Әрине ауыр, бірақ бұл ақиқат. Бүгінде жыныстық жихад жайлы түрлі оқиғалар бұқаралық ақпарат құралдарының беттерінде тіркеліп үлгерді. Солардың бірінде былай делінеді.
Балиғат жасына жаңа толған австралиялық екі қыз бала үйінен қашып, Сирия майдандағы жихадшы сымақтарға жыныстық көмек көрсетеміз деп аттанып кетеді. Алғашқы уақыттарда қыздар ата-анасына байланысқанда, бізде бәрі жақсы, біз бақыттымыз деп өтірік ақпарат беріп отырады. Аз ғана уақыттан кейін олардың біреуі Құдайдың құтты күні қорлық пен зорлық зомбылыққа ұшырап жүргенін және ретін тауып еліне алып кетуін сұрап жалына бастайды. 2014 жылдың 90 айында олардың бірі соғыс кезінде оққа шатта, екіншісі хабар ошарсыз жоқ болып кетеді. Талай жыл ислам шариғатын зерттеп зерделуден жаңылмаған тақырымызға қатысты ойларын бұлай деп түйіндейді. Жихад әл-никах ислам дінінде жоқ нәрсе. Жыныстық жихад нәпсі құлдығына берілген адамдардың жиіркенішті тірлігі. Бұл дін жолындағы күресті сылтау етіп, тән құмарлығына бой алдырып, жүкті болу немесе тұрмысқа шығу мақсатында жүрген әйелдердің ұятсыз әрекеті. Құрметті апа қарындастар, бүгінгі көргендеріңізді жақын құрбыларыңызбен міндетті түрде бөлісіңіздер. Діни мәліметтерді Қазақстан мұсылмандары діни басқармасына қарасты ресми сайттардан ғана алыңыздар. Апа-әжелеріміздің ақыл-насихаттарын есіңізден шығармаңыз. Күмәнді пәтуаларға кезіксеңіз, оны міндетті түрде муфтияттың білікті мамандарына тексертуді ұмытпаңыз.